Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Дастан Сейілханұлы. Қасым Жомарт Тоқаев құқық қорғау органдарының басшыларымен кеңес өткізді. Жиынға бас прокуратураның ішкі істер министрлігінің ұлттық қауіпсіздік комитетінің және қауіпсіздік кеңесі аппаратының басшылары қатысты. Олар президентке құқық қорғау ведомстволарының жұмысы заңнамалардың сақталуын қадағалау туралы есеп берді. Мемлекет басшысы елімізде тұрақтылық пен құқықтық тәртіпті сақтау бағытында тиісті органдардың жауапкершілігі жоғары екенін айтты, сондай-ақ азаматтардың мүддесін қорғау керектігін тілге тиек етті. Атыраудағы жарылыстан зардап шеккен екі адамның жағдайы ауыр, бір науқастың денесінің 90%-ын күйік шалған. Дәрігерлер оларды өлімнен арашалап қалу үшін қолдан келгеннің барлығын жасауда. Жарылыстан зардап шеккен тағы екі өрт сөндіруші медициналық тексерістен кейін үйлеріне жіберілді. Әзірге газ құю бекетіндегі өрттің неден тұтанғаны белгісіз. Бүгін қала тұрғындарын ұйқысынан оқыс оятқан оқиға таңғы 7:58 шамасында болды. Атамбаев көшесінде орналасқан жанар жағармай бекеті жанып кетті. Газ бен ауа қоспасынан жарылыс болып, аумағы 70 метрге дейінгі ғимаратқа әсер еткен. Өрт кезінде бекетке газ әкелген Форд маркалы автоцистерні жалынға оранды. Жанар жағармай құюшысы мен Форд автокөлігі жүргізушісі жарақат алды. Олар қазір ауруханада жатыр. Аумағы денесінің 90% құраса, 2009 жылға туған азаматтың күйік пайызы 35-40% құрайды пайызды. Екеуінде дәрежелер екінші-үшіншіде күйік дәрежесі болып есептелінеді. Жатылдар қазір жағдайда ауыр. Жансақтау бөлімінде қажетті комплексті ем жүргізіліп жатыр. Екеуінде санасы ашық, қазіргі уақыт саналары ашық, сөйлесуге келеді. Жеңіл жарақат алған екі өрт сөндірушіге алғашқы медициналық көмек көрсетілген соң үйлеріне жіберілген. Қазір белгілі болғаны газ құю бекеті Жайық газ мекемесінің меншігінде екен. Ал Промгаз компаниясы сенімгерлік құқығы бойынша пайдаланып келген. Төтенше жағдайлар департаментіндегілер бұл газ құю бекетін бір жыл бұрын тексерген. Бұлар қазір доверительный управлениеге банағы беріп жіберген екен, сол себептен биыл негізі тексерісте тұрған еді. Енді банағы өздерінің қожайындары ауысуына байланысты кейінге шегерілген болатын. Дегенмен қазір құзырлы органдар оқыс оқиғаны тексеруге кірісті. Сондай ақ қала аумағындағы осындай аса қауіпті нысандарға бақылау күшейтілетін болады. Риат Шони, Арыстанбек Кенже, Амантай Мәтенов, Жандос Рахметуллин, хабар 24, Атырау. Осы Атырауда көпшілік жиналатын алаңдар мен саябақтар қайта жабылды. Бүгін қаланың бас санитарлық дәрігері карантин тәртібін күшейту туралы шешім шығарды. 10 күннен кейін елде кинотеатрлар ашылу керек еді, бірақ Атырауда олардың жұмысы әзір басталмайтын болды. Сондай-ақ өңірде спорт сарайлары мен мәдени ошақтарды іске қосу кейінге шегерілді. Кеше мұнайлы өлкеде коронавирустан екі адам қайтыс болған, қазір аймақта індет жұқтырғандар да көбейіп барады. Өткен тәулікте 10 адам анықталды, қазір індеттің ілмегіне ілінгендердің жалпы саны 1185 адамға жетті. Күн сайынғы мониторинг нәтижесі бойынша ауру көрсеткіші 2%-ден 7%-ке артқаны байқалып отыр. Оған карантин ережесі алынған бірінші маусымнан бастап тұрғындардың көшеге көптеп шығулары себеп болған. Осыған орай бүгіннен бастап саябақтар мен үлкен жиындарға арналған алаңдарға баруға шектеу қойылады. Алматы облысында да карантин тәртібі қайта күшейтіледі. Ондағы жұрт қазіргі жағдайға селқос қарайтын болған. Індет жұқтыру көрсеткіші бірден 2%-ке өсті, ал Қапшағайдағы бұл көрсеткіш 9%-ке жетіп отыр. Сондықтан ондағы шомылу маусымы жақында басталмайды, қазір су қоймасы маңында демалуға тыйым салынған. Талдықорғандағы бассейндерде жұмысын тоқтатты, қаладағы автобустар таңғы және кешкі уақытта 3 сағаттан ғана жолаушы тасымалдайды. Тұрғындар сыртта маска тағып жүрулері керек. Бүгіннен бастап облыстық мобильдік топ құралды. Бұған облыстық мобильдік топқа облыс әкімдігінің мүшесі, облыстық прокуратура мүшесі, полиция қызметкері және санэпид қызметкері қосылады. Орталық аппараттан 347 бұйрық алынды. Бұл бұйрық бойынша мына мораторий кезінде бұғанға дейін біз және мобильдік топтармен тек қана ескертумен шектелсек, қазір айыппұл салатын боламыз. Айыппұлдың мөлшері 8000-нан 550 000-ға дейін. Және карантиндік режимді сақтамаса.
Митингке шыққандар ауруханаға жатқызылады. Алматының бас санитарлық дәрігері Жандарбек Бекшин осылай деді. Оның айтуынша, адам көп жиналатын жерлерде індет лезде тарайды. Егер бейбіт шеруге шыққандардың арасында вирус жұқтырған адам анықталса, қалғандары да оқшалануға мәжбүр болады. Қалада кесел қаупі әлі сейілген жоқ, бір аптада 334 адамнан коронавирус анықталған. Хаттамаға сәйкес санитарлық эпидемиологиялық қызметкерлер карантиндік режимінде жаппай жиындарға қатысқан азаматтарды тіркеп, видео түсірілім жүргізіледі. Ал тіркеу қатысушылар санын есептеп, жұқтыру ошағының эпидемиологиялық тексеруін одан әрі жүргізіп, коронавирустың таралуын алдын алу үшін қажет. Осының салдарынан індет сіздің үйіңізге, отбасыңызға тарайды. Ең алдымен балаларға және қарт адамдарға қауіп төндіреді. Елімізде тағы 152 адам коронавирус індетінен емделіп шықты. Қазақстан бойынша жазылғандар саны 6848-ге жетті. 12312 адам вирус жұқтырған, 52 адам қайтыс болды. Іргедегі Өзбекстанда карантин талаптары бірте жеңілдетіліп жатыр. Елде дәмханалар мен мейрамханалардың жұмыс істеуіне рұқсат берілді. Фитнес орталықтар, қонақ үйлер мен шипажайлар қайта ашылды. Алайда жергілікті билік тұрғындарға санитарлық талаптарды қатаң сақтау керектігін ескертіп отыр. Ташкенттен Жасын Біркенов сөз алады. Өзбекстан эпидемиологиялық жағдайға қарай жасыл, сары һәм қызыл болып шомаққа бөлінген. Соңғысына коронавирус қаупы жоғары аймақтар жатады. Мұнда карантин талаптары күшейтілген. Мәселен, көліктердің көшеде қатынауына шекте қойылды. Темір тұлпарда тек таңертең 3 сағат және кешке 1 сағат тізгінде рұқсат. Ал жасыл және сары аймақтарға енгізілген өңірлерде ахуал бұдан жақсы. Қонақ үйлер, театрлар, спортзалдар мен фитнес-клубтар ашылды. Ал келесі аптада дәмханалар, мейрамханалар мен діни мекемелердің жұмысы қайта жанданбақ. Бірақ мешіттерде жұма намазы мен шіркеулердегі жексенбілік құлшылық өткізуге әлі де тыйым салынып отыр. Ал жергілікті тұрғындар төрт қабырғада мезі болып, қалыпты тіршілікті тірілтуге асық. Алайда билік кеселден қауіп әлі сейілмей қойғанын қаперге салып, індет қайта өршісе карантин режимін қатаңдатамыз деп ескертеді. Өзбекстан Республикасы фұқарасы карантин талаптарын жеңілдеткен сайын жұрт жайбарақат жүрген сыңайлы. Бір бетпердені бір апта бойы тағып жүреді. Әлеуметтік қашықтықты ұстанбайтыны және бар. Эпидемиологиялық ахуалдың тұрақтануы биліктің емес, халықтың әрекетіне тәуелді екенін ұғыну қажет. Амандық үшін қам жеген қауым болмаса, үйлерімізде қайта оқшауланып жатуға тура келеді. Қош, сақтық шараларын күшейтеміз деп қанша сес көрсетсең де ұлттық экономиканы қалпына келтіру керек. Шағын бизнесті оңалту үшін арнайы республикалық комиссия той өткізуге рұқсат берді, бірақ 30 адамның артық қонақ шақырмаңдар, қауіпсіздік ережелерін сақтаңдар деп ескертті. Биліктің мұндай шешіміне шаңырақ көтеріп, отау құрғалы жүрген жастарда мәз қызмет көрсету саласының кәсіпкерлері де риза. Қайта карантин бизнесмендерді әбден қажытты. Қос бүйірінен қыспаққа алынған олар талай қаржыдан қағылды. Енді естерін жиямыз. Я понимаю, что даже через год, наверное, бізге шығынның есесін бір жылда қайтару оңай болмас. Дағдарыстың салдары бәрімізге қатты тиіп отыр. Қазір халық бар қаржысын үнемдеуге тырысады. Сол себепті олар біздің қызметімізге жүгінуден бас тартуға мәжбүр. Оны былай қойғанда, кәсіпті сақтап қалу үшін бізге бағаларды түсіруге тура келеді. Өзбек билігі коронавирустың таралуына барынша тоқтау салып отырмыз дейді. Дерек дәйекті болу үшін ресми стандарты сөйлетті. Қазіргі уақытта бұл елде қауіпті індеттің 4000-ға жуық фактісі тіркелсе, жұқпалы ауруды жұқтырғандардың 80% сауығып шыққан. Өзбекстан астанасы Ташкенттен Жасын Біркенов және Қалижан Оспан, Хабар 24. Қазақстанда салалық журналистика дамитын болды. Қазір елде экономика, медицина, қаржы сынды күрделі тақырыптарда жазатын журналистер жетіспейді. Ақпарат және қоғамдық даму министрі Аида Балаева осылай деді. Жиында тағы қандай мәселелер талқыланды? Ақсәуле Байменшин айтып берсін.
Бұл бір жалықтырмайтын жиын болды. Дөңгелек үстел басына жиналғандар да, алыстан онлайн қосылғандар да бар ойын ашық айтып, нақты ұсынысын жеткізді. Жаңа министр тыңдады. Тың идеяларды түртіп алды, сынды айтылды, оны да қабылдай білді. Қысқасы, бақ саласында бұған дейінде қыруар жұмыс істелді, алда да атқарылады деген министр кадр мәселесін көп айтты. Жасампа жол іздеп, деңгейін бірлесе көтерейік деді. Біз тек қана адам емес, қоғам тәрбиелеп отырмыз. Сондықтан ең басты біздің материалдарымызда ағында ақпаратпен қатар осы елдің өркендеуіне, ойдың кемелденуіне, жаңағы адамның рухани дүниесін жаңа дұрыс дүниелермен толтыруға біз атсалысуымыз керек. Қалай атсалысамыз, ол үшін журналист өз ісінің маманы болу керек. Әйтпесе, сапасыз, мардымсыз тіпті кейде жалған ақпарат тарауы мүмкін дейді жиналғандар. Халықаралық журналистиканың дамуына да көңіл бөлу керек. Көршелдің жазғанын, яғни өзгенің ойын оқырманға тықпалайтын тілші емес, сараптап өзі жазатын журналист керек. Әлеуметтік желіде де сол, блогерлердің біліктілігі маңызды. Мысалы, коронавирусқа байланысты осында жағдай орын алды емес пе? Бұл біріншіден тиісті ғалымдардың, білікті мамандардың, дәрігерлердің жетіспеушілігінен болса, екіншіден елімізде салалық журналистиканың кенжелеп қалғандығының көрінісі. Жекелеген азаматтардың интернеттегі жауапсыздығы мен арандатушылық пиғылы. Осындай мысалдарды көптеп келтіруге болады. Журналист сенатор Дана Нұржігіттің айтуынша, журналистикада сөзін қоғам тыңдайтын тұлға тәрбиелеу керек. Ал ол белгілі бір салада машықтанып, сол саладағы кез келген тақырыпты сауатты көтер алатын маман болғаны дұрыс. Әйтпесе, әр проблеманың басын бір шалған тілші халыққа толық ақпарат бере алмауы мүмкін. Солардың жаңалықтарын айтуға белгілі бір журналист, менің ойымша, машықтанып, өз баласындай болу керек. Сол өз саласының мықты бір дәнекері қоғам мен министрлік арасында, сала арасында. Сондай дәнекердің жоқтығын біз қазір мына медицина саласын алайық, білім саласын алайық. Қоғам қазір кімді тыңдарын білмей дал боп отыр. Бұл ұсыныстарды министр де қолдап отыр. Ол үшін ұлттық жоспар аясында құрылатын мультимедиалық білім беру тұғырнамасының рөлін баса айтты. Жас мамандарға арналған гранттық бағдарламаларды ерекше атады. Оны әзірлеуге журналистика және білім беру саласының жетекші сарапшы мамандары тартылады. Жиында мемлекеттік тапсырыс пен жарнама жайы да көтерілді. Мемлекеттік ақпараттық тапсырыс TNS Central Asia медиа компаниясының медиа өлшемдеріне назар аударады. Ол жеке компания. Ел бойынша 2800 адамды жинап алып, қазақстандық телеарналардың рейтингін анықтай салады. Бұл 10 жыл бұрынғы әдіс. Қазір кез келген адам қажетті бағдарламаны жүктеп алып қарай алады. Яғни қай арнаны қанша уақыт көргенін білуге болады. Біз мұны пайдаланбаймыз. Салдарынан 2800 адам мемлекеттік тапсырыс пен жарнама нарығының тағдырын шешіп отыр. Ал тәжірибелі маман Нұртілеу Иманғалиұлы телеиндустрияны дамыту үшін ғылыми орталық қажеттігін айтты. Бұл кәсіби мамандардың пікірі. Жиынға қатысқан ақын жазушылар мен қоғам қайраткерлері болса, сериалдар мен фильмдердің сапасын арттыру, балаларға арналған тұшымды хабарлар түсіру және тіл тазалығына қатысты мәселелерді көтерді. Ұсыныс аз болмады. Жазушы Төлен Әбдік қыруар істі тындыру үшін журналистке еркіндік керектігін айтты. Я, қоғамның маңызды бөлігі бұқаралық ақпарат құралдарына демократияның қажеттігі сөзсіз. Жалтақтамай айталатын журналист қана қоғамды өзгертуге үлес қосады. Журналистикада не керек? Өзі басқыштығы еркіндік керек. Бұл еркіндік қаламгерге одан басқыштығы керегі де жоқ. Осы өткенде біздің осы жаңа президент біздің жолдауында айтылды ғой, демократизация общества деген. Мынау бақ та солай, бақ та қоғамдың бір бөлігі, елші баққа да демократия керек. Томас Манның сөзі бар, театр то место, где народ превращается в нацию деген. Журналистикаға осылай айтуға болады. Журналистика қоғамды өзгертетін нәрсе, ал енді оның еркіндігі болмаса, өзіне тиісті заттар айта алмаса, ол қоғамды өзгертпек түгіл қарамаса жүру қиын болуы мүмкін. Әлемдік пандемияға байланысты онлайн өткен жиында барлық тараптың пікірі тыңдалды. Індет демекші, саланың су жаңа министрі күрделі кезеңде аянбай еңбек еткен бақ өкілдеріне алғысын білдірді. Қиын қыстау тұста біздің журналистеріміз де дәрігерлер мен полицейлер және әскерилермен қатар өз азаматтық позицияларын айнымай қауіптің алғашқы шебінде жүрді.
халыққа шынайы ақпаратпен қамтамасыз етіп отырды. Жасыратыны жоқ, журналистерге қосымша санитарлық қауіпсіздік шаралар жасалмаса да, тілшілер қауымы мен қаншама техникалық қызметкерлер өз кәсібіне адал еңбек етті. Тек алғыс айтып қоймады, осы қиын кезеңде қандай көмек көрсетілетін жеткізді. Коммерциялық теле радио арналардың аналогтық және эфирлік хабар тарату қызметтері үшін ақы төлеу бойынша қолдау ұсынылады. Бұл шара телерадио компаниялардың қарыздарын жауып, коммерциялық теле арналардың хабар таратуын сақтауға және елдің әсіресе шекара маңындағы өңірлерге ақпараттық қауіпсіздігін қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Үстел басында көп нәрсе айтылды. Бұл басы ғана. Ақпарат және қоғамдық даму министрі мұндай жиынның жиі өтетінін айтты. Әр кезде нақты бір тақырыпты таңдап, соны бүге-шігесіне дейін талдауға дайын. Айтпақшы, өңірлердегі бұқаралық ақпарат құралдары жергілікті биліктің ықпалында болып, тек шенеуніктердің имиджі үшін жұмыс істемеу үшін министрлік тарапынан нақты шаралар қабылдау жоспары бар. Ақсауле Байменшина, Арман Ақшабаев, Хабар 24. Хабарымызды жалғастырамыз. Ақтөбедегі жасыл желек қоры электронды мәліметтер базасына енгізіліп жатыр. Қаладағы тал теректің әр түбі есепке алынып, қызыл кітапқа енгендеріне құжат дайындалады. Ағаштарды сұғанақ қолдардан сақтап қалудың жалғыз жолы осы. Вот это павловни, корни павловни отдал нам наш парень Даурен для города. Табиғат жанашырларының бірі Евгений Лазарчук бақшасында көкөніс емес талтеректің түр-түрін өсіріп жатыр. Тіпті өз учаскесінен өзге көршісінің де жерін жалға алып, емен ағашымен өрік жаңғақтың жас көшеттерін отырғызған. Қаланың жасыл желегін сақтап қалу үшін талай дауға түсіп жүрген эко-волонтер бұның барлығын саябақтар мен гүлзарларға екпек. Қазір бірнеше елден жеткізілген өсімдіктер бояла бастаған. Город начал задыхаться. Қаланың ауа сапасы бұзылып барады. Салдарынан аллергияға шалдығушылар көбейді. Мұның барлығы түрлі қоқыс қалдықтар мөлшерінің артуынан болып отыр. Яғни экожүйе өзгерді. Қала аумағындағы жасыл желекке қауіп төнгені жасырын емес. Тал теректің жөнсіз шабылып жатқанын қоғам белсенділеріне өзге қарапайым тұрғындарда жиі көтеріп тұрады. Белгілі болғандай жыл сайын бұл жұмысқа миллиондаған қаржы бөлінеді. Бірақ нәтижесі табиғат жанашырларының көңілінен шықпаған. Өсіп тұрған ағаштардың кесілгенін негізінен құрылыс жүріп жатқан жерлерден жиі байқауға болады. Мердігерлерге тиісті талап бойынша жаңасын отырғызу міндеттеледі. Дегенмен әр жылдары күтімнің аздығынан жас көшеттердің де қурап қалған деректері тіркелді. Ал жергілікті билік бұл мәселеге биыл ғана баса көңіл бөлген. Қазір қала әкімдігі өткізген байқаудың жеңімпазы дендро жоспары құрып жатыр. Ол үшін алдымен облыс орталығындағы өсіп тұрған барлық ағаш түгенделуде. Жинақталатын бірыңғай мәліметтер базасында оның түрі, қалыңдығы, биіктігі, тіпті жасына қатысты ақпараттар есепке алынады. Бұл болашақта қаланың жасыл желегін күтуге жұмсалатын бюджет қаржысын нақтылауға және жөнсіз кесілген тал теректің шығынын анықтауға септігін тигізбек. Нәтижесінде оны шапқан тұлғаның тартатын жазасы да белгілі болады. Ақтөбе қаласында 55-ке жуық тал түрлері бар. Соны анықтадық. Қызыл кітапке енгізілген ағаштар түрлері бар екен. Анықтадық. Олардың енді сан есебі бөлек талдап қарайтын зат. Өйткені енді қызыл кітапке енгізілгеннен кейін оның жаңағы уходы да басқа болады, былайша айтқанда қарауы да басқаша болады. Дендро жоспар жыл соңына дейін дайын болмақ. Оны құруға қала қазынасынан 250 миллион теңге жұмсалады. Бірақ шенеуніктер жоба іске асса, Ақтөбедегі жасыл желектің аумағын ұлғайтуда сапалы жүретінін айтады. Әрі жаз шыққалы бері тал теректерді кесуге салынған тыйым қатаң бақылауға алынған. Қазіргі уақытта біздер мына толығымен қала бойынша тал кесуге рұқсат ешкімге берілмейді. Яғни ол тек мына қазіргі уақытта мына құрылыстар жүргізіліп жатыр, мына жол салынып жатыр, немесе жаңа мектептер салынып жатыр. Соған қатысты егер ол жұмыс жобасында соның территориясында аумағында құрылыс жүретін аумақта ғана талдар болса, сондай ғана рұқсат береді. Қалған жерде рұқсат берілмейді кесілуге. Бүгінде облыс орталығында өсіп тұрған ағаштардың 50% есепке алынған, ал қызыл кітапқа енген түрлері кейін нөмірленіп, жіті қорғауға алынбақ. Барлық мәліметтер электронды нұсқада сақталады. Әнуарбек Мырзатайұлы, Айбек Даутов, Ақтөбе, Хабар 24. Биыл еліміздегі жоғарғы оқу орындарында жұмыс істейтін оқытушылардың жалақысы көбейеді. Сондай-ақ университеттердің материалдық-техникалық базасы жаңарып, білім сапасы жақсарымақ. Мұның бәрі мемлекеттік грант құнының өсу есебінен жүргізіледі. Талғатбек Әбдіғожа жалғастырсын.
Еліміздің 10 жоғарғы оқу орны әлемнің үздік 500 университетінің қатарына қосылуы тиіс. Бұл межеге 2025 жылға дейін жетуіміз қажет. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев білім министрлігіне осындай тапсырма берді. Сондай-ақ мақсатқа жету үшін білім мен ғылым саласына қаржылай қолдауды арттырды. Соңғы 10 жылдан бері өзгермеген білім грантының құнын бірден 3 есеге көбейтті. Яғни бұған дейін бір студентті оқытқаны үшін мемлекет жоғарғы оқу орнына 340-420 мың теңге арасында төлесе, енді 1 миллион теңге береді. По высшему образованию. Жоғарғы білім бойынша мемлекет тапсырысы жылдан жылға артып келеді. Соңғы 4 жылда 1,13 есеге көбейді. Биыл 53 мың студентке мемлекеттің грант бөлінді. Ал осы грант құнының өсуі оқытушылардың еңбекақысын артыруға ықпал етуі тиіс. Кей оқу орындарында олардың еңбекақысы 70-80 мың теңге. Бұл мардымсыз. Соңғы жылы кей жерде 70%, кей жерде 50-20% еңбекақы өсті. Бірақ мемлекеттік тапсырыс құны көтерілген соң әлде жоғарғы оқу орындарының профессорлық оқытушылық құрамының жалақысын арттыруға мүмкіндік бар. Бір сөзбен айтқанда, грант құнының өсуі білім сапасын көтереді. Яғни сол қаржының көмегімен университеттердің материалдық техникалық базасы күшейіп, зертханалар заманауи құрылғылармен жабдықталады. Студенттердің де, оқытушылардың да шет елдерге шығып, тәжірибе жинауына мүмкіндік артады. Дәл қазіргі уақытта бізде ең үлкен мәселе болып отырған жағдай, университетте оқытушылардың жұмыс істеуге ықыласының жоқтығы себебі өте айлықтың төмен болуы. Оқушылардың жалақысын арттырғанда білікті мамандарымыздың осында алып жұмыс істеуіне өте көп ықпалын тигізеді. Шетелдік университеттерге көптеген ғылыми тағылымдамамен біздің студенттер, магистранттар, докторанттар барып жатады. Материалдық техникалық базасын салыстыруға өте келмейді, себебі оның бәрі жаңағы грант құнының ақшаның төмен берілуіне байланысты келіп соғады. Сондай-ақ биыл педагог мамандығында оқитын студенттердің стипендиясы өседі. Сәйкесінше бәсекелестік артады. Мамандыққа түсуге қажетті шекті бал 60-тан 70-ке жоғарылайды. Педагогикалық мамандыққа түскен және оқыватқан студенттерге биыл стипендия 26 мыңнан 42 мыңға дейін көбейеді. Бұл стипендияны 35 мыңнан астам студенттер алады. Докторанттар 102 мыңнан 150 мыңға дейін стипендия өседі. Бұл стипендияны 6 мыңнан астам докторанттар алады. Бүгінде Қазақстанда 131 университет жұмыс істейді. Оның 100-ге жуығы мемлекеттік грант бойынша маман дайындайды. Алайда алдағы уақытта бақылау күшейіп, стандартқа сай келмейтін жоғарғы оқу орындары жабылады. Осылайша отандық білім мен ғылым жаһандық бәсекеге қабілетті болуға ұмтылмақ. Талғатбек Әбдіқожа, Ерлан Наурызбаев, Марат Диханбаев, Хабар 24. Әлемдік аренада ел мерейін асқақтатып жүрген спортшыларымыз аз емес, солардың бірі олимпиада чемпионы Данияр Елеусінов. Әуесқой бокста атой салған жерлесіміз енді кәсіби рингте жетістікке жетсем дейді. Ақшта жүрген былғары қолғап шеберімен спорт шолушымыз Жандос Айтпайұлы тілдесті. Спортшыларды тек жеңіске жеткен кезде ғана іздеп жатамыз. Әсіресе туған жерден жырақта жүрген ұл-қыздарымыз тасада қалып қояды. 4 жыл бұрын ғана төбемізді көкке жеткізіп, қазақ елін олимпиаданың алтынын сыйлаған Данияр Елеусіновті де көптен көрмедік, естімедік. Кәсіпқой боксқа ауысып, қарсыластарына бет қаратпай жүрген Данияр қазір қайда? Не істеп жүр? Қашан шашылаңға шығады деген сауал жанкүйерлерді де мазалап жүрген анық. Сондықтан мұхиттың арғы жағында жүрген Даниярмен телефон арқылы тілдесуге тура келді. Осы жылы сәуір айында Индонгға қарсы жекпе-жегім өтуге тиісті болатын. Қарсылас сол қалыпты Индонгға болып қалатын болды. Тек әзірге өтетін мерзімі белгісіз. Неміс тамыз айында мүмкін оғанда дейін маусым айында өтіп қалатын шығар. Енді олар промоутерлар шешіп жатыр ол сұрақты. Кәсіпқой бокста 9 жекпе-жек өткізіп, бәрінде жеңіске жеткен Данияр енді Намибия мықтысымен қолғапты үйістіреді. Қазір дайындығын пысықтауда. Әлемдегі пандемияға байланысты біраз өзгерістер болды. Дегенмен карантин кезінде де бар мүмкіндікті пайдаландық дейді боксшы. Мына жақта карантин сондай қатты болған жоқ. Көбіне осындай торговый центрлер, жаңағы тамақ ішетін ресторандар, кафелер ғана жабық болды.
бірақ көшеге шығуға мүмкіндігі әрдайым болды. Қазірдің өзінде де карантин қатты болып жатқан жоқ, кішкене жұмсартылды. Маска киіп жүрулерімізді ғана сұрайды. Дегенмен басқа да адам көпшілік баратын жерлердің бәрі қазір ашық тұр. Спорт залда, бокс залда ашылды, жаттығуға мүмкіндік бар. Даниярды әкесі жаттықтырады. Баласы үшін бәріне төзіп, бар білгенін үйретіп жүрген Марат ағамыз туған жерге деген сағынышын жасыра алмады. Елді әрине сағынасың. Елді, ағайын туыс, бүкіл бауырларымыз бәрі сияқты оған жерде. Оның үстіне достар, жанұямызбен араласып отқан достар, барлығы сияқты, бәрін сағынасың әрине. Елді сағынасың, жерді сағынасың. Америка Құрама Штаттарына қыдырып барған Даниярдың анасы да пандемияға байланысты Қазақстанға қайта алмапты. Қазір елеусіновтер отбасы Майами маңында тұрып жатыр. Жандос Айтбайұлы, Хабар 24, Алматыдан. Осымен тәмәм, аман сау болыңыздар.